Иранның солтүстігінде жолаушы және жүк поездар соқтығысып, он адам қаза тапты. Тағы ондаған тұрғын жарақат алған. Қайғылы оқиға ел астанасы Тегеранның шығысына қарай 350 шақырым жердегі Дамган қаласындағы теміржол станциясында болған. Қазір оқиға орында зардап шеккендерге дәрігерлік көмек көрсетіліп, құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Жергілікті билік құрбандар қатары артуы мүмкін деп қауіптенуде. Станция арқылы өтетін шойын жолдардағы қозғалыс уақытша тоқтатылды. Полиция апаттың мән-жайын анықтау үстінде.